Ассалам алейкум, барша қазақ еліне жеңістеріңізбен құттықтаймын. Жақсы эмоция сыйлады деп ойлаймын қазақ еліне. Өте қуаныштымын осылай жеңіс алып келгеніме соңғы минутта. Ойынды айта кететін болсақ, ойын өте қиын болды. Бұл жалғыз менің еңбегім емес, бүкіл команда бізде бір отбасы деп ойлаймын. Осы қазір бізде команданы мен отбасым деп айта аламын, артық кетпесе. Және де балдарға рахмет, командаға рахмет, осылай ойынды өте қиын ойынды білдік, осында қиын ойын болатын, осында қиын ойында тұрып бой беріп осылай алып шыққанымызға, үш ұпай алып кетіп жатқанымызға өте қуаныштымын. Аллаға мыңда бір шүкір. Бүкіл қазақ елін құттықтаймын осындай маңызды үш ұпаймен. Бұл керемет жетістік деп ойлаймын қазақ еліне. Және де осындай банағы шын жанкүйерлерге осындай жеңіспен өз эмоциямды білдіргім келеді. Рахмет көп-көп. Голды айта кететін болсақ, өте қуаныштымын осылай салғаныма. Әртүрлі гол болады, бірақ гол есть гол. Голдың әдемілігі болмайды, салынса болды дейді ғой. Бірақ осы моментте осылай салғаныма мен өте қуаныштымын. Және де маған бапкер айтатын болған осындай планмен. План жүзеге асқанда өте қуаныштым, бапкерін де өзімін де осылай шығып шаршаған кезде осындай моментті қолданып қалғаныма. Повтордан әлі көрген жоқпын, көргеннен кейін айта кетерім, бірақ бәрі мақтап жатыр осындай әдемі гол салдым, қалай салдым деп. Бірақ енді бәрі бірінші Алла, екінші өзімнің енді қасиетім деп ойлаймын. Қуаныштым неге әкеле бермеске, қай минутта шықсаң да, қандай минутта салмасаң да, бұл қазақ еліне жеңіс әкелу мен үшін абырой, мәртебе. Бұл өмір бақи еске қалатын сәттер, ұмытылмас. Сол үшін мен өте қуаныштым осылай Қазақстан еліне ұпай алып келіп жатқаныма, гол соғып жатқаныма. Алла бұйырып тарихта да қалып жатармыз, осылай голдарымыз көп болсын. Сол кешеде айтып кеткен, тарихта қалу бұл әр футболшының арманы Қазақстан ұлттық құрамасында. Бірақ ең бірінші мақсат бізде Қазақстан еліне ұпай алып жеңіс әкеліп результат көрсету. Екінші уже тарихта қалсақ неге оны істемеске? Әрине болады, ол менің арманым, бір арманым. Осындай тарихта қалып ең үздік құсыр мергендер атағында Батюкаға да өте қуаныштымын. Неге соны жасамасқа? Жасау керек сон.